Сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Алиянұр От. Бүгінгі видеода мен бар емес пе, осы домда мен қазір нап-нормал, шын өмірдегілей өмір сүретін болам. Ойлаңдаршы, жарайды, солай өмір сүремін. Мен пол жуғанды ешкім көрмейді. Мен ыдыс жуғанды ешкім көрмейді. Когда мен телефонды алып, отыра телефон алып отыра алғанда ғана диванда мені көреді. «Ей, үйді жина», — деп такой. Так, бірінші мен видео түсіру үшін, конечно же, үйімді жинап алайын. Пам пам пир пам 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 пир пам пам. Не істеп жатқанын көре аламыз ғой даже. Пам пам пир пам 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 пир пам. Короче, сендерге мен сендерге бірнеке айтайын. Мен сендерге ән айтып бере аламын. Еще мен қайда жұмыс істейсің десеңдер, мен делегантпын. Мен дерзкиймін ғой. Короче, киімді ауыстырайын. Сақтаған жоқпын ба мен? Жоқ, мен әлгі скинім жоқ. Жарайды, скин жоқ болса, и так күшті ғой. Так, мен немеде жұмыс істеймін? Короче, компьютерда блогермін. Мен компьютерда сендерге видео арнап шығарып жатырмын. Қазір мен қазір бар емес пе, достар, өз блог студиямна кіремін қазір. Бір, екі, үш, төрт, бес. Кеттім. Қазір мен кіремін. Достар, сонымен, достар, мен ойнайтын жерге кірдім. О, ойым. Так, танкпен атысамын. Ох, неме сүйреп барады мені? Жоқ. Тум-тум. Помните, мен Shorts видеомда, бір видеода осы туралы түсіргенмін. Мынаны қараңдар, мен қалай дамып кеттім. Мынаны таңдаймыз. Ох, мен ютубер болып жатырмын. Не, менің комнатам мынаншаға дейін өзгеретінін білмеппін. Мен күте ойнап жүрмін ана жақта. Сол кезде менің обновлением шыққаным. Менде үйім жақсырақ болды. Осындай үйім пайда болды. Сендер көріп тұрғандай, менде екінші этажда бізде мынандай төсектер, дивандар, еще кухня бар, ас бөлмесі бар. Бізде даже туалет, золотой туалетке аударуға болады екен. Қазір жүріп барып істеп алайыншы. Аты күшті көрініп тұратын шығар деп ойлаймын. Так, біреудің қасында жүрмеймін. Ну, менің үйім ютубер, ютубты қалай өткізетінімді, ну, шын өмірде байқам, бірақ енді шын өмірде байқамай айтып қойдым. Короче, ролик, ана видеоның мағынасы қалай мен ютубер болам деген. О, менде 3 миллион бірнеңке. 3 миллион. Короче, мына жақта қазір бүйтем и құттықтаймын, күшті нәрсе салып алыптың. Самый лучший нәрсе, который мен миллион миллион ақшамды кетірген үшін. Күшті екен, күшті. Теперь не керек енді? Теперь біздің, ну, айта алмаймын ол сөзді. Ох, 2 миллион бірнеңке, менде 41. Так, мынаған толтырайыншы видеомды. Ал менде мынаншама адам жұмыс істейді. Видеоны шығарыңдар, любимый видеомды. Видео, видео, видеоға.